Армысыздар, аймақтың басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Талдықорғандық шаруалар биыл 6000-ға жуық гектар егіс алқабын игеруді жоспарлап отыр. Оның ішінде 318 гектар жерге қант қызылшасы себіліп жатыр. Көктемгі дала жұмыстары жайлы әріптесім Рахат Рахымжан айтып берсін. Жерана серіктестігі былтыр 30 гектар жерге тәтті түбір сеуіпті. Ал биыл егістік көлемін 60 гектарға ұлғайтып, тұқым егіп жатыр. Ол үшін арнайы шетелден заманауи техникалар алдырған. Себебі бұрындары тәтті түбір себуге 5-6 күн кететін, ал қазір жаңа техникалар күшімен бұл уақыт 2 есеге қысқарған. Бүгінгі күнге қант қызылшасында 2 трактор істеп жатыр. Алдында компактор, артында сеялка кетіп отырады. Жалпы полеларда 10-дан астам техника істеп жатыр. Көктемдік егілім жұмыстары жоспармен жүріп жатыр. Облыс бойынша жалпы 16100 гектар алқаптың 1500 гектарынан астамына тәтті түбір себілді. Осы мақсатта 740 шаруашылық жұмыс істеп жатыр. Талдықорғандық диқандардың да үлесі аз емес. Талдықорған қаласы бойынша 360 шаруа қожалығы бар. Оған енді бізде қазір соның ішінде 11 хозяйство қазір қант қызылшасыменен егуменен айналысып жатыр. Себуді біз алдыңғы жаңбырдың басында 10-нан бастағанбыз. Осы ауа райы ашық болатын болса, 27-28-не дейін толық 318 гектарды себіп үлгереміз деп отырмыз. Рахат Рахымжанов, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы. Бүгін еңбек ардагері Леонид Михноның туған күні. Талдықорған қаласының құрметті азаматы биыл 70 жасқа толып отыр. Мерейтойына орай облыс әкімі жеке қабылдап құттықтады. Леонид Васильевичтің Жетісу өңірі үшін еткен еңбегі көпке үлгі өнеге екенін атап өтті. Солтүстік Қазақстан облысының тумасы 1972 жылы Өскемен құрылыс жол институтын тәмамдаған, Алматы облысына 1983 жылы келген. Бірнеше жыл қалалық жол бөлімі басшысы, облыстық басқарманда бас инженер қызметін атқарды. 1996 жылы облыс орталығынан Талдықорған жолдары акционерлік қоғамын құрды. Аталған мекемені 2008 жылға дейін басқарды. Жалпы Жетісу өңіріндегі жол құрылыстарына жауапты болған білікті маман қазір зейнетке. Басқосуда Амандық Ғаббасұлы туған күн иесіне құрмет көрсетіп, құрмет грамотасын табыстады. Очень доволен, что Амандық Ғаббасұлы. Карантинге қарамастан осылай ескеріп жатқандарыңызға алғысым шексіз. Мені еске алып, елеп ескергендеріңізге рахмет. Достарымды көріп қуанып қалдым. Сізбен бірге жұмыс істеп, дос болғанымызға қуаныштымын, Амандық Ғаббасұлы. Жұмысыңызға тек сәттілік тілеймін. Облысымыз қай салада да озат болсын. Сақтанғанды сақтай, Талдықорғанда ауқымды дезинфекция жұмыстары жалғасып жатыр. Бүгін шаһардағы 3-ші, 4-ші, 5-ші шағын ауданы залалсыздандырылды. Оған 7 техника, 170-ге жуық тарта әскери қызметкер жұмылдырылған. Мамандар күні бойы 305 тұрғын үй ауласы мен подъезд ішін дезинфекциялады. Алда мұндай жұмыстар болашақ Көктөм, Береке шағын аудандарында жалғасады. Жоспар бойынша қаладағы 753 тұрғын үй, 248 аула екінші рет санитарлық тазалықтан өтеді. 60%-ын уже біз дезинфекция жасадық. Толымшы площадка бар, восточный микрорайон бар, орталық бар, екінші микрорайон, үшінші микрорайон бәрін біз уже жасап тастадық дезинфекциясын. Көшелерінмен жаңағы адам жүретін тротуар және аялдамалардың бәрін дезинфекциясын жасап, уже шетінен бәрін бітіріп атырамыз. Аулалардың бәрі жабылған, ол жерде жаңағы балаларға ойнауға болмайды. Жаңағы бірақ фактылар шығып жатыр, ойнап жатқан, оған біз полиция тарапынан барып, әкімшілік жазасын тартып жатырмыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Бір реттік 60 мың бетперде. Бүгін облыстық Қызылай қоғамы қызметкерлері медициналық маска таратты. Төтенше жағдай кезінде блокбекеттерде тынымсыз еңбек етіп жатқан дәрігер мен тәртіп сақшыларына барды. Кезекшілікте тұрған мамандардың қал жағдайларын сұрап, қажеттіліктерін білді. Әкелген бетперделерін үлестірді. Айта кетсек, аталмыш ұйымның қайырымдылық бастамасы болған емес. Бүгінге дейін олар Талдықорғандағы 50-ден аса отбасын азық-түлікпен қамтып, гуманитарлық көмек көрсеткен. Бұл медицинский маска дейді, бетперде. Оны үйден шыға алмай отырған, бірақ жұмысқа барып жүрген, кішкене жағдайы, кішкене
қазіргі кезде нашарлап, қиын жағдайда жүрген адамдарға таратамыз. Өйткені сатып ала алмайды кейбір адамдар. Енді шартарапқа шолу жасасақ, әлемде коронавирусты бүгінде 2 миллион адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 148 мыңға жуық адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 554 мыңнан аса адам айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһанда мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 215 елде тіркелген. Негізгісі ақш елі. Мұнда 35 мыңға жуық адам індеттен көз жұмды. Ақштың бірнеше штатында наразылық шеруі өтті. Кентукки, Мэриленд, Мичиган, Огайо, Техас және Висконсинның жүздеген халқы қала көшелеріне шыққан. Тұрғындар толқуына елде енгізілген төтенше жағдай себеп. Олар биліктен карантин режимін тоқтатып, жұмысқа шығаруды талап етіп отыр. Айта кетейік, Ақшта соңғы айда 22 миллион американдық жұмысынан айырылған. Қазіргі таңда елде тек жүйе құраушы кәсіпорындар қызметі ғана жүріп жатыр. Жалпы карантиннің қатаң талаптарына наразылық Бразилияда да өтуде. Тәж вирусы тек адамдарға ғана емес жануарларға да кері әсерін тигізіп жатыр. Мәселен, Грузияда бүгінге дейін жергілікті тұрғындар мен туристер тамақтандырып келген үй-күйсіз жануарлар аш қалды. Тбилисиде бүгінде 43 мың қаңғыбас ит мысық бар. Қаңырап бос қалған көшелерден қараусыз қалған жануарлар күйзеліске түскен дейді мамандар. Сондықтан елде бұл мәселені шешу үшін арнайы жануарларды тамақтандыру құрылғылары қойылып жатыр. Оған 5 тонна жем құйылған. Жапония жағалауында қуатты жер сілкінісі болды. 6,5 балдық жер асты дүмпуі Афунато қаласынан 30 шақырым жерден өтіп, мұхиттың 41,5 шақырым тереңдігінде тіркеліп отыр. Әзірге табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Сонымен қатар цунами қаупі елде жарияланбады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Ел жаңалықтарына оралсақ, республикада коронавирус жұқтырған тағы 22 жағдай тіркелді. Қостанай облысында біреу, Нұрсұлтан қаласында 2, Алматыда 10, Шымкент қаласында 9 анықталған. Қазақстан бойынша қауіпті кеселді 1727 адам жұқтырды. Оның 417-сі COVID-19-дан құлан таза сауыққан, ал 19 адам көз жұмды. Әзірге осы қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.